Мен Шархатыдағы ауруханаға бармай-ақ жынды екенімді білдім, әйтпесе өлең жазып, ақын болмаған болар едім. Мен сенің не қалап отырғаныңды сездім, өйтпесем сүйеніш ата алмаған болар едім. Шешемнің көлеңкесіне тығылып ет сұрайтын шағым өтіп, жүректен шыққан әрбір сарқытты үкінің тағым етіп, 12 жылдың жүребесін айландырып, жұлдызнама шыққанда, ешкімде жоқ көз қарасты бергеніңе рахмет бағым етіп. Айналамдағының бәрі сатира жасаушылар. Ыза болып күлгенде шегім түйіліп қалды. Денемде бөлініске түсіп, 1000 миллион жыныстық жасушалар, уәде етемін, сені сүйемін деген сөздермен дүние өйіліп қалды. Баяғының жазу машинасына қол телефоныммен айырбастап, радиодан мақтап айтқан сұхбаттарды тыңдап, адамның барлық сатқындықтарына хайыр қоштап, бұғып қалған оятамын ұяттарымды ымдап. Жалаңаш денеммен Атланттың мұхитына сүңгігенде, ойбай зебіз құдайым, су емес қанның түйіршіктері ғой мынау. Оның арғы жағында немене бар екен деп үңгігенде, төрде отырып шірене тойғандармен дін монархтары ғой мынау. Өз жайым өлмей, скрипканы оң-сол дысқылап, жылаудан да жалыққан адамзаттың ықылын салып, болыр түні еврей сәбидің төбесіне адасқан оқ түйген құс құлап, желтоқсанда қазақ қыздың қойнынан шыққан орыс шерігі, Нагасакиде жатқан күлге шылымның тұқылын қап, Тәңірдің зиратына барып, Библияға шұқойып, Испанияға балып, қарға болып шоқиып, Біріккен ұлттар ұйымының мінберіне шығып, тоққа соғылған адамдай шашын бұйра-бұйра отырмын қақиып. Алмаған соғыс ашыңдар, артылған дәулетімді арттарыңа басыңдар, сәлем жолдап, құлағыма сыбырлап, қолым бұлғайды, мен жан тәнімен сенген болашақтағы ғасырлар. Іш киімін басына киіп, жатырын қолға алып, батыстағы іріп шірген көз қарас тосындар, мені де соларға қосыңдар. Бір нәрсенің сүйеніші.